Қазақстан 1991 жылдың 16 желтоқсанында өз тәуелсіздігін алды. Көзді ашып жұмғанша міне 23 жыл уақыт өтіп кетті. Бұл әрине аз уақыт дей тұрғанмен осы аралықта бізді әлем таныды. Егемен ел болып басқа мемлекеттермен тереземіз теңесті. Көк туымыз көкке желбіреп шаңырағымызды шаттық білет. Мұның барлығы әрине ұлт көшбасшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сындарлы саясатының арқасында екені даусыз. Айтулы мейрам қазір Қазақстанның түкпір-түкпірінде тойланып жатыр. Бұл көштен солтүстік Қазақстан облысы да шет қалып отырған жоқ. Теріскей жұртын айтулы мейраммен облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтады. Осыдан 23 жыл бұрын Қазақстан Республикасы тарихи таңдау жасап, өзінің мемлекеттік тәуелсіздігін жариялады. Бүгінгі таңда Қазақстан әлем қауымдастығы алдында абыройы биік, мәртебесі жоғары ел. Аз ғана уақыт аралығында еліміз қарқынды дамып, тұрақты саясат пен бірліктің арқасы бүкіл әлем таныған дәрежеге жетті. Тәуелсіздік Қазақстан дамуын көп ұлтты солтүстік Қазақстан облысы тұрғындары да лайықты үлестерін қосуда. Оған жыл сайынғы өңірімізде болып жатқан оң өзгерістер дәлел. Білім, денсаулық, құрылыс саласы жылдан жылға дамып келеді. Салтанатты жиын барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан мемлекеттік наградалар табыс етілді. Мұндай марапатқа тәуелсіздік жылдары өңірдің әлеуметтік, экономикалық және мәдени дамуына сүбелі үлес қосқан азаматтар ие болды. Мәселен, Парасат ордені Зенченко ИК командиттік серіктестігінің директоры Геннадий Зенченконың кеудесіне тағылды. Ал құрмет ордені болса, 6 азаматқа табысталды. Нағыз біздің қадірлі мерейтойымыз тәуелсіздік күні. Осы тәуелсіздіктің арқасында біздің еліміз көркейіп, үлкен жеңістерге жетіп жатырмыз. Сондықтан тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын, елімізде байлық болсын, бірлік болсын. Екпін Әбиев Жамбыл ауданына қарасты Екпін 2002 жауапкерлігі шектеулі серіктестігінің директоры. Кәсіпкердің бірнеше жылғы еңбегі зая кетпеді, бағаланды. Азамат кеш барысында ерен еңбегі үшін төсбелгісімен марапатталды. Үйдің елдің тыныштығын бұзуға болады тәуелсіздік үшін. Өйткені тәуелсіздіксіз елдің үйдіңдағы тыныштығы болмайды. Сондықтан ойлаймын ки 20 жылда Қазақстан өзіміздің жеке елі болды. Өсіп бүгінгі жағдайға жетті. 20 жылда 25 жылда істеген еңбектер бар барлығы. Бүгін мінекей осы награда мінекей келіп жатыр марапатталу. Мен ойлаймын ризамын халқыма. Ол біздің азынағы ойлақ еңбектің бағасы. Сондай ақ басқосуда 4 адам шапағат медалімен және 10 жерлесіміз Қазақстан Республикасының құрмет грамоталарымен марапатталды. Жалпы тәуелсіздіктің 23 жылы ішінде Қазақстанның беделі биіктеді. Бүгінгі күні мемлекеттік туымыз тұғырлы, шаңырағымыз берік. Салтанатты шара соңы өңіріміздің көркем өнерпаздары әзірлеген концерттік бағдарламаға ұласты. Самат Қайырденұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.